Ватикан қаласы әлемдік маңызы зор орын. Ол аумағы мен халқы бойынша әлемдегі ең кішкентай тәуелсіз мемлекет болып саналады. Италияның Рим қаласының ішінде орналасқан бұл мемлекет 100 акырдан сәл ғана асатын жерді алып жатыр. Дегенмен оның кішкентай көлемі оның орасан зор ықпалын жасыра алмайды. Бұл Рим католик шіркеуінің жүрегі, әлем бойынша миллиардтан астам ізбасарлары бар рухани орталық. Рим епископы болып табылатын Рим папасы осында тұрады және католик шіркеуінің басшысы қызметін атқарады. Ватикан тек ғимараттар жиынтығы емес, ол ғасырлар бойы сақталып, батыс өркениетінің дамуына терең әсер еткен сенімнің, тарихтың және биліктің символы. Оның қабырғалары діни көшбасшыларды ғана емес, сонымен қатар әлемдегі ең баға жетпес қазыналарды да қорғайды. Ватикан мұражайларында ғасырлар бойы папалар жинаған өнер мен мүсін өнерінің шедеврлері сақталған. Микеланджелоның Сикстин капелласындағы таңғажайып фрескалары мен Әулие Петр соборының биік күмбезі жыл сайын миллиондаған қажылар мен туристерді тартады. Бұл ескерткіштер сенімнен шабыт алған адамзат шығармашылығының куәсі. Ватикан сонымен қатар өзінің пошта қызметін, радиостанциясын және тіпті бірегей банктік жүйесін басқарады. Ол өз заңдары, дипломатиялық корпусы және қауіпсіздік күші, атақты Швейцария гвардиясы бар толыққанды жұмыс істейтін мемлекет болып табылады. Бұл оны әлемдік аренада шынымен де бірегей құрылымға айналдырады. Физикалық және мәдени қатысуынан басқа, Ватикан терең рухани және тарихи мағынаға ие. Сансыз адамдар үшін ол Әулие Петрден бастау алатын апостолдық дәстүрдің жалғасы болып табылады. Оның сүйектері ұлы базиликаның астында жерленген деп есептеледі. Бұл тарихи сабақтастық қасиетті таққа, яғни шіркеудің басқарушы органына билік береді. Бұл ежелгі қабырғалар ішінде қабылданған шешімдер тарихта патшаларға, патшайымдарға және империяларға әсер еткен. Олар соғыстарды тудырып, бейбітшілік орнатып, бүкіл дәуірлердің моральдық және этикалық пікірталастарын басқарған. Оның тарихы адалдық, саяси айлашарғы, көркемдік данышпандық және адамның қателіктерімен тоқылған күрделі кілем. Алайда бұл ұзақ және даңқты тарих құпиялар мен дауларға толы. Шіркеудің жинаған орасан зор билігі мен байлығы жиі жемқорлық пен жанжалдарға әкелді. Ғасырлар бойы Ватиканның биік қабырғаларының артынан қара істер мен жасырын шындықтар туралы сыбыстар мен айыптаулар шығып отырған. Бұл әңгімелер тек алыс өткеннің ертегілері емес. Олар қазіргі заманда да пайда болып, мекеменің моральдық беделіне қарсы шығуда. Ватиканды түсіну үшін оның даңқты жетістіктерін де жанжалдарға толы қиын тарихында қарастыру қажет. Бұл осы қасиетті мекеменің негізіндегі күрделі адамдық элементті ашады. Ватикан тарихы Римнің өзінің тарихымен тығыз байланысты. Оның христиандықтың орталық ретіндегі бастауы 1 ғасырға император Неронның билігі кезінде Ватикан төбесінде Әулие Петрдің айқышқа керілуімен байланысты. Оның болжамды қабірінің үстіне ғибадатхана салынды. Уақыт өте келе бұл орын ірі қажылық орталығына айналды. 4 ғасырда император Константиннің христиан дініне өтуімен діннің мәртебесі өзгерді. Ол алғашқы Әулие Петр базиликасының құрылысына тапсырыс беріп, осы жердің маңыздылығын нығайтты. Келесі ғасырларда Рим империясы құлдыраған сайын папалардың билігі мен ықпалы өсті. Олар саяси вакуумды толтырып, папа мемлекеттерін құрды. Орта ғасырлар мен қайта өрлеу дәуірінде Ватикан тек рухани орталық қана емес, сонымен қатар күшті саяси держава болды. Папалар әскерлерге қолбасшылық етті. Орталық Италиядағы кең аумақтарды басқарды және Еуропа монархтарымен күрделі дипломатиялық ойындарға қатысты. Олар императорларды тәж кигізді, патшаларды шіркеуден аластатты және крест жорықтарын бастады. Бұл кез келген зайырлы билеушімен бәсекелесетін уақытша билік деңгейін көрсетті. Бұл кезеңде Ватикан өнердің ірі қамқоршысына айналып, біз бүгін көріп отырған тамаша құрылымдар мен өнер туындыларының жасалуына себеп болды. 2 Юлий папасы сияқты тұлғалар Микеланджело мен Рафаэльге тапсырыс беріп, Римді әлемнің көркемдік астанасына айналдырды. Сонымен бірге шіркеудің саяси ықпалын кеңейтті. Мұндай орасан зор билік пен байлықтың жинақталуы сөзсіз жемқорлық пен қақтығыстар кезеңдеріне әкелді. Мысалы, 15 ғасырдың аяғындағы Борджия папалығы өздерінің туысқандарын қызметке тартуымен, Симония мен шіркеу қызметтерін сатумен және саяси кісі өлтірулермен танымал.
Шіркеу иерархиясындағы бұл артықшылық пен моральдық азғындау дәуірі 16 ғасырдағы протестанттық реформацияның негізгі катализаторларының бірі болды. Мартин Лютердің индульгенцияларды сату тәжірибесіне қарсы шығуы Ватиканның қаржылық және рухани билігінің өзегіне соққы беріп, батыс христиандығын бір жола бөлген және Еуропаның саяси ландшафтын өзгерткен бөлінуге әкелді. Ватиканның уақытша билігі 19 ғасырда Италияның бірігуімен әлсірей бастады. 1870 жылы жаңа Италия патшалығы Римді қоса алғанда, папа мемлекеттерін аннексиялап, папаны Ватиканды өзін-өзі жариялаған тұтқын ретінде қалдырды. Бұл текетірес Латеран келісімі 1929 жылы қол қойылғанға дейін 60 жылға жуық созылды. Бенито Муссолини басқарған Италия үкіметімен жасалған бұл тарихи келісім Ватикан қаласын тәуелсіз егемен мемлекет ретінде ресми түрде бекітті. Оның аумағы айтарлықтай қысқартылса да, келісім қасиетті тақтың танылған саяси құрылым ретіндегі мәртебесін қалпына келтіріп, оған өз егемен жерінен халықаралық дипломатияға қайта қатысуға мүмкіндік берді. Ұзақ тарихында Ватикан өзінің қасиетті бейнесін бұзған көптеген жанжалдарға қатысты болды. Алыс өткендегі ең танымал оқиғалардың бірі 897 жылғы мәйіт синоды. Қорқынышты сотта Рим папасы Алтын Штефан өзінің алдындағы Рим папасы Формозустың мәйітін оның өлімінен 9 ай өткен соң қазып алды. Қайтыс болған папаның денесі папа киімдерімен киіндіріліп, таққа отырғызылып, жалған куәлік беру және діни қызметті заңсыз басқару сияқты қылмыстар үшін сотқа тартылды. Мәйіт үшін сөйлеуге диакон тағайындалды. Таңқаларлық емес, Формозус кінәлі деп танылды, оның папалығы жарамсыз деп жарияланды, оның қасиеттеу саусақтары кесіліп, денесі Тибр өзеніне лақтырылды. Бұл жиіркенішті оқиға сол дүрбелеңді кезеңде папалықты шарпыған қызу саяси фракциялану мен моральдық азындауды көрсетті. Ғасырлар өткен соң, Ватикан банкі ресми түрде дін істері институты немесе айор деп аталатын 1980 жылдары ірі қаржылық жанжалдың орталығына айналды. Банк 1982 жылы миллиард доллардан астам қарызбен құлаған итальяндық Банко Амбросиано банкінің ең ірі акционері болды. Банко Амбросиано басшысы Роберто Кальви Ватиканмен тығыз байланысы үшін Құдайдың банкирі деп аталған Лондонның Blackfriars көпірінен асылып өлген күйінде табылды. Оның өлімі бастапқыда суицид деп танылғанымен, кейін кісі өлтіру деп жарияланды. Жанжал мафия мен жасырын масон ложалары үшін ақшаны жылыстату туралы айыптауларды әшкерелеп, Ватиканның қаржылық операциялары мен оның көлеңкелі, зайырлы ұйымдармен байланысы туралы күрделі сұрақтар туғызды. Жақында және мүмкін ең жойқын, Ватикан жаһандық діни қызметкерлердің зорлық-зомбылық дағдарысына тап болды. 10 жылдықтар бойы католик діни қызметкерлерінің балаларға қатысты кең таралған жыныстық зорлық-зомбылық туралы хабарламалар епископтар мен шіркеудің басқа да жоғары лауазымды тұлғалары тарапынан жүйелі түрде жасырылды. Қылмыскерлерді құқық қорғау органдарына хабарлаудың орнына, иерархия оларды бір шіркеуден екіншісіне ауыстыруды жиі таңдап, зорлық-зомбылықтың жалғасуына мүмкіндік берді. Бұл жанжал Ирландия мен Америка құрама штаттарынан Аустралия мен Чилиге дейінгі әлем елдерінде өршіп, жәбірленушілер үшін орасан зор азапқа, діндарлар арасында сенімнің терең жоғалуына және бүкіл епархияларды банкротқа ұшыратқан үлкен қаржылық өтемақыларға әкелді. Бұл даулар мекеменің өз беделі мен билігін ашықтық пен әділеттіліктен жоғары қоятын қайталанатын үлгіні көрсетеді. Саяси бәсекелестіктермен, қаржылық байланыстармен, немесе діни қызметкерлерінің қорқынышты қылмыстарымен айналысатын болсын, Ватикан жиі құпиялық пердесі астында жұмыс істеді. Бұл жасыру мәдениеті кінәлілерді қорғап, жәбірленушілерді үнсіз қалдырды. Бұл бүгінгі католик шіркеуіне әсер ететін терең жараларды тудырды. Қазіргі Ватикан үшін міндет бұл қараңғы мұрамен тікелей бетпе-бет келу және есеп беруге шынайы міндеттемені көрсету. Бұл ғасырлар бойы терең бұзылған сенімді қалпына келтіру үшін өте маңызды. 21 ғасырда Ватикан айтарлықтай өзгерістер кезеңін бастан кешіруде, бұл негізінен Рим папасы Францисктің басшылығымен жүзеге асырылуда. 2013 жылы сайланғаннан бері, ол реформаны өзінің папалығының басты тақырыбына айналдырып,
ширкеуді өткеннің жанжалдарынан алыстатып, кішіпейілділік пен қызмет етудің негізгі миссиясына жақындатуды мақсат етті. Ол мекеменің қаржылық ашықтығын шешу үшін елеулі қадамдар жасады. Ватикан банкін бақылау үшін жаңа қадағалау органдарын құрды және барлық қаржылық мәселелерде үлкен есеп беруді талап етті. Бұл орныққан мүдделерге қарсы қиын және үздіксіз күрес болды. Бірақ ол өткен қаржылық теріс қылықтарға мүмкіндік берген құпиялықтан айқын бас тартуды білдіреді. Рим папасы Франциск сонымен қатар діни қызметкерлердің зорлық-зомбылық дағарысына қатысты тікелей, бірақ жиі сынға ұшыраған тәсілді қабылдады. Ол әлемнің түкпір-түкпірінен келген епископтар мен саммиттер өткізді. Діни қызметкерлер мен монах әйелдерден зорлық-зомбылық пен жасыру фактілері туралы хабарлауды талап ететін жаңа заңдар шығарды, және жәбірленушілермен кешірім сұрау үшін көпшілік алдында кездесті. Көптеген сыншылар бұл шаралар жеткіліксіз және кінәлі епископтар үшін жауапкершілік әлсіз деп есептегенімен, бұл әрекеттер бұрын мекемені билеген теріске шығару мәдениетінен айтарлықтай ауытқуды білдіреді. Папаның күш-жігері, шіркеу ішіндегі оның беделі осы ауыр мәселеге тікелей қарсы тұруға байланысты екенін мойындаудың өсіп келе жатқанын көрсетеді. Жанжалдарды шешуден басқа, қазіргі Ватикан жаһандық аренадағы рөлін де бейімдеуде. Рим папасы Франциск өзінің Laudato Si энцикликасында көрсетілгендей, қоршаған ортаны қорғаудың белсенді жақтаушысы болды, және мигранттар, босқындар және кедейлер үшін үнемі сөйлеп отырды. Жаһандық әлеуметтік әділеттілік мәселелеріне баса назар аудару, Ватиканды халықаралық істердегі күшті моральдық дауыс ретінде қайта орналастырды. Климаттың өзгеруі, экономикалық теңсіздік және адам құқықтары туралы пікірталастарға әсер етті. Ішкі шіркеу доктринасынан әмбебап адамдық мәселелерге баса назар аудару арқылы, папа шіркеудің хабарын кеңірек, зайырлы әлемге қатысты етуге ұмтылды. Ватикан үшін алдағы жол күрделі және қиындықтарға толы болып қала береді. Оның ежелгі бюрократиясындағы дәстүр мен өзгерістерге қарсылық күштері қуатты. Нағыз реформа жаңа заңдардан артықты талап етеді. Ол ашықтыққа, кішіпейілділікке және есеп беруге қарай терең мәдени өзгерісті талап етеді. Әлем бұл ежелгі мекеменің шынымен де іштен реформалана алатынын, өткеннің терең жараларын емдей алатынын, және барған сайын күмәншіл дәуірде моральдық беделін қалпына келтіре алатынын көру үшін бақылауда. Қазіргі папалықтың мұрасы сайып келгенде бұл күш-жігер ұзаққа созылатын, мағыналы өзгерістерге әкеле ме, немесе орасан зор қоғамдық қысымға уақытша жауап па, соған қарай бағаланады.